12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Assalamu alaikum. Кеш жарық қадірлі Жамбыл арнасының телекөрермендері, тікелей эфирде әдеттегідей кеш жарық бағдарламасы. Ардақты ағайын, біздің Жамбыл арнасына жақын отырыңыздар. Біз тікелей эфирдеміз. Бізбен хабарласып отырыңыздар. Бүгінгі кеш жарықтың көңілді қонағымен таныстырайын. Әнші өздеріңіздің сүйікті ұлдарыңыз Жәнібек Бестерек бауырымыз келіп отыр. Қош келдіңіз, жаке. Қош көрдік, қазеке. Кеш жарық дейміз. Енді қадірлі ағайын, телефонымызды естеріңізге сала кетейік. Жәнібекке айтар ойларыңыз, қояр сұрақтарыңыз болса 45-38-00 телефонына қоңырау шалыңыздар. Сіздерді тыңдауға әзірміз. Ал жәке, енді мына бүгін кеш жарыққа арнай қонақ қып шақырып отырмыз. Кеш жарықты көріп жүрген шығарсыз біздің арнадан. Иә, Жамбылдағы енді өнер азаматтары, басқа да белгілі азаматтар шығып жан сырларын жазырмай осы жерде ақтарып отыр. Енді әңгімемізді бастайық. Ең бірінші осы әңгімемізді Жәнібек деп есіміңді кім қойды? Осыдан бастайықшы. Енді Жәнібек деген анша мұнша есім емес. Иә, Жәнібек деген өзіңіз біліп отырсыз. Жәнібек керей үлкен тұлғалардың есімі. Е, бұл есімді маған қойған біздің әкеміз, үш ағайынды: Тұрсыналы, Дүйсеналы, Бисеналы. Сол мен әкем Бисеналы, мен әкемнің алдында Дүйсеналы деген көкем бар. Марқұм болып кетті, ол кісі жатқан жері жайлы болсын. Сол көкеміз қойған екен есімді. Жәнібек деп. Енді Жәнібек деп, сол Жәнібек бабаларымызға, батырларға ұқсасын деп қойған. Әрине, жәке, енді сол Жәнібек өмірге келгеннен кейін, ес жиып, етек жеңін жинағаннан кейін енді осындай әнші боламын деп ойлаған жоқ шығар. Бала Жәнібектің арманы не? Енді мынау әншілікке жағы еді. Әншілік негізі жалпы кішкентай кезімнен құмар болған өнерге. Әнге деген, өнерге деген үлкен тұлғаларымыз телевизорды қарап отырып қызығушылық, жаңағы алдымыздағы үлкен буынды ағалар, әпкелерімізді қарап сөйтіп қызыққанбыз. Енді оның алдында енді екінші жағы, бірінші класс оқып жүрген кезде енді ұшқыш боламын деп па? Иә, әртүрлі арман болады ғой. Біреу ұшқыш боламын дейді, біреу милиция боламын дейді, біреу министр боламын дейді. Мен негізі кішкентай кезімдегі бірінші арманым, марқұм анам айтады, милиция боламын деп айтқан екен баяғыда. Кішкентай кезімде сол есімде мамамның айтқаны. Содан кейін келе келе 4-5 класс уже ес жиып, кішкене ескіре бастағаннан кейін жаңағы оны көп сұхбаттарда айтып жүремін. Мен негізі қызығушылығымды тудырған ол Бозторғай әні, кішкентай кезімде Мейрамбек Беспаев ағамыздың. Сол кісі домбырамен айтып жатады. Ол кезде Мейрамбек ағамыздың өзі кішкентай ғой. Біз вообще баламыз ол кезде. Сол кезде сол кісі ағамызға қарап қызығып отырып үйде мамам марқұм айтатын, шай үстінде отырған кезде көз тіріз кезінде айтып отыратын, кәдімгі сыпырғыш бар ғой, үй сыпыратын. Сол сыпырғышты алып ана кісі Бозторғай телевизордан айтатқан кезде мен сыпырғышты алып алып сол кісіге қосылып айқайлап шыңғырып сондай қызығушылықтан пайда болған. Бала кезде бар екен ғой. Енді негізі өнер деген, өнер адамдарына өнер бір жақтан келеді ғой, дұр нағашы жақтан келеді, өз жақтан келеді, болмаса тоғызыңнан әнші болып кететіндер де бар. Иә, әулеттеріңізде жалпы өнер адамдар бар ма? Бізде енді өнер қуған әулетте туыстарымызда ешкім жоқ екен, бірақ әуесқойлық жаңағы менің әкемде бар. Әкем домбыра тартады, домбыраны тартқанда күшті тартады ол кісі, күйлі, бірақ ән айтпайды. Мелодиялар, композициялар, бұрынғы күйлерді бәрін тартып отқан кезде мен әкем қызығып отырады, әкем қарап отырады. Ол кісі вообще дауысын шығармайды да, жыңылдамайды да, тек жаңағыдай музыкант балалар біледі, композициялар нелерді ойнап отыратын. Енді мына музыкант балалар біледі деп отырсың, жаңа гитарист сүйемелдеуге алып келдің, бауырыңды алып келіп отыр екенсің. Мына хабардың басында бір әдемі әніңді тыңдай отырайық. Бауырымызды таныстырып, бір әдемі ән. Бұл жігіт өте талантты жігіт, қасеке. Бұл жігітті, інімді, өзінің туған інімдей, бауырым, жайдан жай алып келіп отқан жоқпын. Осы облыс көлемінде білсінші осындай бала бар екен. Негізі бұл баланы жалпы біледі, но телевидениенің орны бір бөлек әрине.
Бул телевидение деген ол бүкүл экран. Мен жамбыларына саркылы таныштырып атырмын. Жамбыларына саркылы осы жигитти мен таныштырып кеп отур. Эсими Нурадил. Өзү осы саланы окуун бүтүргөн музыкант, түрлү аспаптардан ийт. Казыркы таңда Жамбыл облусунда бизде Таразда тойлорда Via, Жамбыл Street деген Via бар, живой Via музыкалык аспаптардан куралган. Тойларда, жаңа кызметте, мерекелик кештерде ән салат. Ал бир әнге кезек берейик онда. Мен айтайын деген осы жигитке мен осы биылдан бастап, Кудай кааласа, өзүм бир колгапыш жасап, агалык бир камкор болуп, кичине дурус әндер жазып, жаңдай өзүнүн кон несине келетин сондай бир ниетим туп тур. Сону өзүм багына азбандап айттым, мен осына кеч бир әңгүме курайык барып деп. Арасында энди осындай бир ән. Энди ән сурап отурсуң, да ән энди менің бір Астанадан саған сәлем деген әнім бар. Әні сөзі Рүстем Арсланттікі. Соны бүгін Тараздан жолдамаймыз сәлемді. Тарихелді Тараздан Жамбыл арнасынан жолдай оның ішінде. Кешір мені тағы бүгін кешіктім. Ұшақ ұшпай кедергіге кезіктім. Ауа жетпей алқынлар, жүрек талпынлар, саған қарай. Жер бетінде қымбат маған, ең сүйікті адам, халің қалай. Таразымнан саған сәлем, деп жазамын әр хатымда. Көзіңе сағынышты жиып, күттің жар күйіп, Алматыда. Қасым жаннан саған сәлем, деп жазамын әр хатында. Сезімді сүретіңмен сүйіп, жүрсің әзір сүйіп Алматыға. Сөзін ұмытып қалған бала кетті, екінші билеті. Өле сөзін ұмытып қалдым. Бәрекелді, әңгімемізді ары қарай жалғастырып берейік, аха. Енді мына жаныма өзің Әнімді қанатым астына алып кішкене жол көрсетіп жүрмін деп атсың. Жалпы өзіңде осыдан бір 2-3 жыл бұрын ау деймін. Енді өнерің шығармашылығың көз алдымызда ғой. Бір кішкентай Таразда жүргеннен кейін 2-3 жыл болды осы өнердегі ағаларды, оның ішінде өзіміздің Жамбылдан жоғарыға қарай Алматыға кеткен ағаларымыздың жанында көп жүрсің. Мейрамбек ағамыз, Нұрмұқасан ағамыз, олармен қалай жолықтың? Мен ойлайм, ең бірінші адамның ниетінде, пейілінде деп ойлайм. Енді Мұқасан ағамен тойда, ең бірінші тойда кездестік. Енді алдында кездесіп, ол кезде біз танымайды ғой енді. Ол біз сияқты Таразда өнер азаматтар көп қой, Аллаға шүкір. Бірақ таза көзіне түскен сол бір тойда болды. Алдында амандасып жүретінбіз, қалайсыз, қалайсыз, атымызды да білмейтін мысалы. Сөйтіп бір тойда Дара сезім деген әнді айттым мен. Билетіп атырмын. Сөйтіп едім Мұқасан ағам бүйтіп алдында енді жаңдай комментарияға жаңа Инстаграм қазір дамыған заман сол жерде де жазып жүргенбіз енді бірен саран біліп қалған осындай Таразда осындай інім бар екен бауырым бар екен деген бірақ толық танымайды. Сөйтіп жаңа Дара сезім деген әнді бір Таразға тойға келді аға Мұқасан аға сөйтіп тойға келді да сол Дара сезімді айтып билетіп атыр едім билетіп бітірдім біткеннен кейін деп шақырды. Қасына барып отырдым маған. Е, бауырым, сен мына әнің хит қой дейді маған ағам Мұқасан аға. Ой, рахмет аға, осы кісілерден ондай нәрсе естіген жүрегің жарылып кете салады екен. Е, аға, рахмет, рахмет. Сен мына әнің күшті екен, күшті екен дейді. Содан басталды екеуміздің қарым қатынасымыз. Екеуің сол әнді дуэт қылып айттыңдар ма? Кейін дуэт қылып жаздық соны уақытсыз келген кезде. Иә, сөйтіп ағаға айттым, студияңызда енді мен ол кісінің студиясы бар Алматыда, Жандосовада. Студиясы бар, ол жерде Ермахан деген бауырларымыз жаңағы мықты Қазақстандағы номер один десек те болады. Енді көп қой, Аллаға шүкір, талантты студиончиктер, музыканттар, аранжировщиктер бар. Сол ағаның студиясында отырады. Мен негізі бұрыннан әндерімді сол жаққа жаздыратын. Соны ағаға айттым, Мұқасан аға осындай, сіздің студияңызға жаздырамын негізі әндерімді. Соны бір тағы келсем, өзіңіз болсаңыз, бір отырып, шай ішіп, бір шығармашылықты бір ақылдассақ деп едім. Кел деді Алматыға. Сөйтіп Алматыға барып, аға студияға барай, прямой бара берейін ба десем, әй, сен қызықсың, сен ауылдан келатсың ғой.
Yüjaka geldi. Ağam körögöndülüğü de. Kazakıylık. Kazakıylık. Yüjaka geldi. Yüjaka barsam, jengem bar, kişkentay Alişak bar, bäri otur eken. Sol şeyden bir şay içip, sonra ağam men birge studiyaga bardık. Sol şeyden äňmemiz jarasıp, Mokasan aga ekemiziň minezimiz kelet. Adam minez jaraspasa kıyın goy, Allah'sın. Jan, Janbek özüň aýdyp atsyň go, adam eň birinji pilde niyet tüzüw gerek depiş. Osı önerde jürgenden keyin endi baktalaşdyk degen bolat. Janında jürgen dostumdun özü iştey, işine bir sırda jasırıp jürüwi mümkin. Önerdegi baktalaşdykka kalay karaysın? Kalay tüsünesin soň? Önerde baktalaşdyk degen negizi bolu gerek. Baktalaşdyk degen. Ütken ol baktalaşdyk degen nerse, onu ärini öner azamattar dürüst paydalansa. Dost göz karaspen karasa da ol baktalaşdykka. Baktalaşdykty ösek ayağının köremoşlukpen şatastırıp alatyn kezlerimizde bolat. А бақталастық дегенді мен былай түсінетін едім. Мысалға мен бүгін бір ән жазсам, ол мына әніме, ол мотивация да. Мен келемін де әніме, ой, мынандай ән, мына жақта мынандай композиторлар бар екен, мынандай музыканттар бар екен, мынандай аранжировщиктер бар екен, давай сен көр. Осы жерде может бағың ашылып кетеді деп қызықтырамын да мысалға әнімді. А бұл сол арқылы, мен арқылы мотивация алып, барып жазып, менің де жақсы жазғысы келеді да. Мысалға. Сондай бақталастық сол жағынан пайдаланса жақсы. Ал қазіргі таңда бақталастық деген енді қасеке өзіңіз де білесіз прекрасно. Бақталастық деген қазір бізде өсек болып кетті. Көремеушілік болып кетті. Бірін-бірін көре алмайды. Жәнібек жұлдыз болып кетті дегендерді естейміз. Иә, не ол, не ол? Ой, Жәнібек жұлдыз деген аха, пәленшенің арқасында ақшаның күшімен деп айтып атады. Илижа Мейрамбек ағалары, Мұхасан ағаларының арқасында деп айтып атады. Мен бірақ енді мына Жәнібек көп өзіміз енді Таразда айтып отырмыз ғой, кішкентай қала көп естиміз. Жұлдыз болып кетіп, дананың арқасы дегеннен көрі сенің пысықтығыңды көп әңгіме қылады елдер. Ой, жатпай тұрмай, пысық, сол пысықтығының арқасында өз танылып отыр деп. Жалпы өнерде жүргеннен кейін сын қатар жүреді. Сол енді ана сынап атқандар айтады ғой, енді жақсы жағынан айтатын жағындар. Сынға қалайсың өзің, сынға қалай көтересің? Енді жаңағы нәрсені қортында кетейін, деп атсыз ғой. Пысықтыққа енді мен өзім шынымен оны енді өзім айтқан бір түрлі екен, бірақ мен оған қосыламын. Менде пысықтық, энергетика, алға ұмтылыс деген ол Аллаға шүкір бар. Енді біздің отбасымызда, менің қыздарымда да, үйде келініңізде де бәрінде сондай. Әндер жазамын, еңбек, мен таза еңбек негізі қасеке. Жоқ, аха, таза еңбек. Енді ал жаңағы ағалардың ол қамқорлық, ол кісілер маған іштегенсін бөліп беріп отқан жоқ, мен ішімге іштеген бөліп беріп отқан жоқпын. Маған ол кісілерден келетін нәрсе тек сол кісілердің інісі болып жүрудің өзі мен үшін үлкен мәртебе. Ол пайдасы сол, әшейін сол кісілердің өнердегі інісі екен дегеннің өзі маған жетеді. Басқа ештеңе керек жоқ. Ал енді қалған жетіп отқан кішкентай ғана жетістіктерім, ол өзімнің еңбегім, жаңағы өзіңіз айтып отырсыз, ізденіс, ізденіс деген нәрсе бар. Ал сынға келетін болсақ, енді қасеке, сынды сын болмаған жерде өнер түзелмейді, өспейді, өспейді. Сын болу керек. Сын арқылы адам өз өзін түзейді, қателіктерін түзейді. Мен өзім сынға қараймын. Бұрын ең алғашқы бастап жүргенде сынға онша көтере алмайтын. Жасырмай қояйын. Инстаграмнан біреу комментарий жазса, соны тауып алып, звондап, сен давай кездесейік, сен қаяқтан шыққан несің деген сияқты баяғыны. Қасеке өзіңіз білесіз ғой, сізді де білемін мысалға. Сіз де момын жігіт емессіз. Біз енді баяғыда көшеде кішкене сәл бізді тауып дейсің ба, сол жазы комментарий жазған адамды. Ағалардың тәрбиесін көрген, көшеде балалармен бірге жүрген балаларымыз ғой бәріміз. Енді өнер адамдар сәл нәзіктеу келеді дейді бізге. Қадірлі ағайын, бір еске салып өтейік, біз тікелей эфирде отырмыз. Жәнібек бауырымызға қоятын сұрақтарыңыз болса 45-38-00 телефонына қоңырау шалыңыздар. Бүгін Жәнібектің үйдегі келін беріп жіберген тәтті бар екен. Енді бұл енді арзан шоколад емес, көрініп тұр. Жақсы сұрақ қойған кісіге осы тәттіні беретін боламыз. Осы жерде кішігірім реклама тығып жіберсем болма қазір? Үйдегі келіндеріңіз сіздер білесіздер енді, көпшілік те біледі. Бірақ сонда да мынау эфирмен бір пайдалана келе, үйдегі келіндеріңіз кондитер. Енді бүгін үлгере алмады, өзі аяғы ауыр. Құдай қаласа міне бір екі күнде жаңалық болады қасеке. Әнімін деп күтіп отырмыз. Алтыншы баланың әкесі боламыз Құдай қаласа. Сұрау келіп тұр. Сол үлгере алмады енді, осыны беріп жіберді енді. Осыны бір жақсы қойған сұраққа. Алла қаласа көптің тілеуі бар, өзіміздің тілеуіміз бар. Аман есен босанып дүниеге ұл келсін. Жаңағы алтыншы ұлдың әкесі боламын деп жатсың ғой енді. Енді өнердегі әнші Жәнібек үйде қандай әке?
Үйде мен бала жанмын өзім. Бала жанмын. Өмірде сәл қаталдық бар шығар, бірақ мен оны қыздарыма, балаларыма қатты көрсетпеуге тырысамын. Көрсетпеймін деп айтпай-ақ қояйын, көрсетпеуге тырысамын. Өйткені қыз балалар менде 4 қыз, 1 бала, Құдай қаласа, тағы да 5-ші қызды күтіп отыр. Сонда мен 6 ау. Енді қыз балаға не нәзіктік керек, олар жақсы көре біліп, оларға махаббат керек. Сондықтан үйде былай қатты, былай қатал емеспін. Тәрбие береміз қолымыздан келгенше. Аллаға. Осы жерде бір енді ақыры бала туралы қозғап отырмыз ғой, ары қарай бір тәтті әдемі әнмен жалғастырайықшы. Жаңа әніміздің енді сөзін ұмытып қалыпсыздар. Бір жақсы біле бір бөлі. Қандай ән айтамыз? Мұхасан Нұрмұхасан 30 жылдық тарихы бар Нұрмұхасан тобының әнінен біреуін айтайық онда. Ә, бәрекелді. Махаббат деген қандайды қарасаң көзің талмайды дейді. Махаббат деген қандайды қарасаң көзің талмайды. Сағынған жанға жет алмай қаншама гүлдер, қаншама гүлдер сарғайды. Босын отырайын. Ғашықсыз өмір өміріме егілме жаным егілме. Көктегі күнге қол созба, не дерсің мынау, не дерсің мынау көңілге. Күлерсің дағы жыларсың, жыларсың дағы шыдарсың. Жазылмас дерттің даласың, жаным ау күннен, жаным ау күннен сорарсың. Махаббат өмір ғажабы, ал қызыл гүлдей ажары. Сүйемін деген жалғыз сөз, жанымды тербеп, жүректі емдеп жазады. Мұрадың дауысын тыңдайықшы, кеттік, қайырмасайықшы. Ғашықсыз өмір өміріме, егілме жаным егілме. Көктегі күнге қол созған, не дерсің мынау, не дерсің мынау өмірге. Күлерсің дағы жыларсың, жыларсың дағы шыдарсың. Жазылмас дерттің дауасың, жаным ау кімнен, жаным ау кімнен сорарсың. Жаным ау кімнен, жаным ау кімнен сорарсың. Ай бәрекелді. Енді Нұрәділ інімді лестіріп келген екенсің, жаныңа екеуіңе бір екі сұрақтар қояйын, ойым болсын, мына жерде қызық болсын. Нұрәділ, логикалық сұрақтар ғой. Топты лақтырған кезде тура сол жолмен қайтып келу үшін қалай лақтыру керек? Аспанға. Ай бәрекелді, аспанға. Қайттан қайтып келу үшін. Түзу лақтырасың. Аха. Домбырада 7, сырнайда 6, қобызда 5 бар. Не ол? Домбырада 7 дейсіз бе? Домбырада 7, сырнайда 6, қобызда 5. Өнер адамсыңдар ғой, сонан кейін әдейі домбыра, гитараны айтқан жоқпын әдейі. Домбырада 7, иә? Сырнайда 6, қобызда 5. Нота ма? Не? Нота 7, бәрінде 7 ғой нота. Бәрінде 7. Бәрінде 7 нота. Енді мынау аспапты ойлап жүрген жігіттер білу керек деп ойлаймын енді. Деп Нұрәділге қарай. Бәрі білу керек. Нұрәділге қарай жауап жіберген. Логикалық сұрақ па? Ну, Нұрәділ. Терледі ғой Нұрәділдің. Домбыраға жоқ екен мен негізі. Домбырада 7, сырнайда 6, қобызда 5 әріп қой, 5 әріптен ғой. Домбыра деген 7 әріп, сырнай деген 6 әріп, қобыз деген 5 әріп. Болды, түсіндім. Жәнібек отырған. А, мен негіз логикалық сұрақ жоқ, мен басқа әңгімемізді. Енді мына жәке, қазір қарап отырсаңыз, енді әндеріңді білеміз, шығармашылығың көз алдымызда жүр, не шықса да тыңдаймыз, болмаса өзің жіберіп атасың, қасеке тыңдап көрші деп. Әндерің
сапасына қарайсың, сөзіне қарайсың, нелеріне қарайсың. Қазіргі соңғы мына жастар әсіресе әннің сөзіне қарамай ма, жоғалды әннің өзіне қарамай ма, тойдың өзінде билететін әннің өзінде мағына жоқ. Бұған не дейсің қазір? Енді көпке топырақ шашпай қойын, бірақ дегенмен көріп жүрміз ғой. Мен өзімде бұрын алғаш жаңадан бастаған кезде сөзіне қатты мән бермей, тек жаңағы әуеніне, музыкасына, аранжировкасына қатты қарайтын. Енді қазір енді қатты нұрәділдер сияқты жас емеспіз. Бізде орта жасқа келіп қалдық қой. Біздің қазір қарайтын болдық сөзіне. Ал енді қазіргі жастардың айтып жүрген енді көп айтылады ол, қасеке жалғыз сіз қоятын сұрақ емес, ол көп жерде қойылады бұл сұрақ. Иә, кейде сапасыз өтірік орысша қосқан әндер, не орысша айт, не қазақша айт деймін да. Не орысша, не қазақша айт, арасында орысша қосып, или болмаса жаңағы кірмей қалады ма деп қорқамын дей ма, бірдеңенің таяғы дей ма, шығып кетсін бірдеңе деген әндер. Енді ол қазіргі заман андай болып тұр ғой, интернеттің, әлеуметтің желінің заманы болып тұрғаннан кейін соны тез тез танылудың мақсаты деп ойлаймын. Тез тез танылудың төте жолы деп төте жолы ғой. Анау TikTok арқылы кіріп кету, ат жібереді, жаңағы Instagram арқылы, YouTube арқылы ат жіберсін деген неде жазады, бір қайбіреуің жазады дейсің, сол тез тез танылайыншы деп. Мен де мысалға бүкіл Қазақстанға танымал болуға болады, бірақ күнде ол қасеке. Өйстіп бір үш музыканттың басы қосылса, өйстіп отырып музыканттар, композитор, бір ақын бірдемені шығара салды. Бірдемені шығарып, жаңағы ішінде анайы сөздері бар, боқтық сөздері бар бірдеңелер, ана адамның тура несіне тиетін жаттан да вирус қылып ша, вирус қылып жасауға болады. Сөйтіп бір күнде хит болуға болады да қасеке. Бірақ бір ай хит боласың да үніңнен жоқ болып кетесің. Үнің кейін сенің бүкіл баяғыдан келе жатқан еңбегің бәрі зая кетеді. Енді мына Жәнібек, өзіңнен кейін өзіңде өнерде жүргеніңе біраз жыл болды ғой. Өзіңнен кейін осы Жамбылдан, Тараздан біздің шығып жатқан, танылып жатқан жастар бар ма? Жастардың аяқ алысы, шығармашылығы қандай? Өзіңден байқап жүрсің ғой, өнеріңді жаныңа ертіп жүрсің қазір. Енді әншілерден Тараздан бар ғой, енді таланттар көп. Бірақ айналып келген кезде еңбекке келіп тіреледі да, ол 99% еңбек, 1% өнер ғой. Сонымен кесесіз деп тойдан басылмай қалады. Той, күйде, күнделікті күйбең тіршілік айналып келгенде жаңағы қаражатқа келіп тіреледі. Сонымен ананы жазғысы келеді да, қорқақтайды, ана ақшам далаға кетіп қала ма, ертең ана ән болмай қалса деген мәселелермен қалып кетіп жатады. Бір қатты бір бізде Таразда қазір жалындап тұрған енді бар, өзім достарым бар, бір екі жақсы шығып жүрген жастардан да бір екі жігіттер бар. Бірақ енді әйтеуір тиіп қашып қатты бір 100% бір кірісіп жатқан мен әлі ешкімді көрген жоқпын. Енді шығармашылықпен айналысып жатқан жоқ, ондай әлі мен қатты көріп жүрген жоқпын. Сөздің ашығы, өтірік айттым, мына жерде өтірік мақтамай ақ қояйын. Одан кейін жаңағы өзімнің немнен келген, біздің мобилограф болып жүрген бір інім бар еді, Аллажар деген, әңгімесінде әңгіме болсын. Бірақ күшті әнші ол жігіт, күшті өлең айтады. Нұрәділ танисың ғой? Иә, иә. Сол қасымда жүріп, менің қасымда жүріп, менен де күшті айтады ол өлеңді негізі. Сол інімізді айтып жүріп, мен қасымда мобилограф мен едім. Тойда, концертте мобилограф болып жүріп, ағалармен таныстырдым, Мейрамбек ағалармен, Мұқаш ағалармен таныстырып, сөйтіп сол кісілердің көзіне түсіп, қазір Аспан FM-ға жұмысқа кіріп алдым. Мейрамбек ағамыз жақында Аспан FM деген радио ашты ғой Алматыдан. Керемет, қазір рейтингі жақсы болып отыр. Сол жерге жаңағы ініміз Алматының қақ ортасына, таза өнердің ортасына түсті. Енді мына Жәнібек, уақыттың өзі уақытша дейді ғой, бізге берілген 30-35 минут бір пәсте өтеді де шығады. Тағы бір соңғы сұрағымыз болсын. Жалпы өнерде шынайы достық деген аз кездеседі ғой негізі. Өнердегі достыққа қалай қарайсың? Ойың қандай? Шынайы досы бар ма Жәнібектің? Өнерде мен шынайы досым жоқ өнерде, қасеке. Шынымды айтайын, өнерде мен шынайы досым жоқ. Өнерде дос болады деп ойлайтын бұрын. Үлкен буында жаңағы телевизордан көріп жүрген кісілерді қарап, кейін ол кісілердің де жаңағы достардың арасында пендешіліктерін көріп жатып мен ойландым, оказывается өнерде достық жоқ екен деп.
Сосын сага Мейрамбек агалар, Мухасан агалар мен жаксы көрөм. Бул кишилер да мени жаксы көрөт, катты сыйласам. Ал тагы да мен жаксы көрөт өнөрпаздар, өнөр тулгалары бар да. Осы жагы аңгымадан туып отур го. Олар мен уже мен кас катты араласуудан коркам иште керек. Өйткөн анын бир пендечилик жагын көрүп коём ба депчи. Бурунгу махабат, жаксы көрөт, сыйласты өшүп коём ба деп. Сондуктан аян алып келген. Сол татты калпында калсын деп. Сол татты калсын дейм да. Өнөрдө дос жок. Жагы бакталастык болуу мүмкүн. Бирок дос жок. Мен дос бар деп. Мүмкүн бирөөдө бар чыгар, мүмкүн Нурадилде бар чыгар, мүмкүн сизде бар чыгар. Мен өзүмдө лично өнөрдө дос жок. Энди мына айтып отурмуз го. Өзүң көбүнесе тойдо болсун, кийбир залга да карамайсың, неге карамайсың? Тири дауыста айтканды жакшы көрөсүң, байкаймыз го. Тири айтып отасың. Неге азыр әншілер фонограммаға құмар болып кеткен? Бұдан қалай арылуға болады? Енді ондай заң шықты ғой, Нұрәлі. Ондай заң шықты. Бір телефон бар екен, мына хабардың соңында тыңдай салайық көрермендер. Кеш жарық, тыңдап отырмыз. Айзере. Таныстырып кетіңіз. Мен Айзере, аты жөнім. Сұрағым айтқым келгені, сіз қызыңыз бар емес па, жақында ұлды болдыңыз. Сол ұл тәтті ме, әже қыз тәтті ме? Ал әйтпесе саған сұрақтың көкесі. Ұл тәтті ме, қыз тәтті ме деймін ба? Төрт қызыңыз бар, одан кейін ұлды болдыңыз дейді, бәрін біліп отыр ғой мына қарындасымыз. Екеуі де тәтті ғой, қыз да тәтті, Аллаға шүкір. Қыз тәтті ғой негізі, қыз тәтті. Енді маған жаңағы екеуі де тәтті деп отқан, төрт қыздан кейін жаңағы сағынып келгеннен кейін, ұл болғаннан кейін айтып отқан шығар. Негізі өмірде қамқор, жанашыр, бауырмашыл қыз ғой. Қыз тәтті. Қыз деген береке, қыз деген береке. Аллаға шүкір, қыздарым жақсы көремін. Солар үшін өмір сүремін. Бәрекелді. Жаңағы сұрақты неғыласылайық, жанды дауыста заң шығып деп жатсыңдар, ол қашан шығып еді? Ол заң шығып, ойбай деп шулап бүкіл телеарналардан берген, кейін қайт заң шықты, қайт мен жауап қойдайын. Енді ол фонограммадан құмар деп айта алмаймын енді. Бізде өнерпаздар тегінен теген адам әнші болмайды ғой. Әншілер көп қой, Аллаға шүкір, музыканттар көп. Енді анаған дағдыланып қалғаннан кейін кішкене жаңағы тойда аппаратты анау дейді, бір жерде біреу жарамайды, бір жерде біреудің микрофоны нашар, біреудің колонкасы нашар деген сияқты. Сондай жерлерден сәл сескенетін шығар, бірақ бір екі рет айтса адам өзі соған дағдыланып қалады, үйреніп кетеді. Бұл тойда бүкіл репертуарыңды айтып тұрмайсың ғой. Ары кетсе сол күнделікті айтып жүрген сол 5-6 өлеңді айтасың. Сол өлеңдерге бір жаттығып алса бір екі күн. Түкте емес ол. Нағыз өнердің адамы болу үшін адамның бойында не болу керек? Мінез болу керек. Мен өзім ойлаймын, мінез болу керек. Қатты жұмсақ болуға да болмайды өнерде. Жұмсақ болсаң өнерде жек қояды екен қазір. Талайды. Өнерпаз жаңағы бақталастық неден туып жатыр ғой. Кішкене мінез болу керек, ортаға сіңе білу керек, дұрыс жүру керек, дұрыс тұру керек, өтірік айтпау керек, адамның алай жағын аттамау керек, болды, басқа ештеңе жоқ. Сөз соңында жәке мына біздің жамбыл арнасының көрерменіне өзіңнің бір екі ауыз жүрек жар тілегіңді айт, мына жаңа жыл келіп отыр. Иә, жамбыл облысы өзіміздің туған жеріміз, баршаларыңызды келіп жеткен ұлы жылы, сұлу жыл болып келсін шаңырақтарыңызға. Шаттық, мереке, береке тілеймін. Жаңа жыл жаңа табысымен, жаңа қуанышымен, бақытымен келсін дейміз. Енді жаңағы сұрақ қойған қарындасымызға әдемі кәмпит тұр. Иә, кәмпит дайын тұр. Алып кетсе осы жерден алып кетер. Алып кетпесе өздеріңіз шай ішерсіздер. Рахмет. Ал Жәнібек бауырым бүгін Мұрадыл інімізбен келіп кеш жарықтың көркін ашқандарыңызға көп-көп рахмет айтамыз. Өнерде тек қана табыс тілейміз, шығармашылықтарыңыз шарықтай берсін, елге танылып алдыңғы буын ағалар сияқты осы өнер жолында тек адалдықтан таймай шапқылап жүре беріңдер. Отбасыңның берекелі болсын, ұл қызыңның қызығын көр бауырым. Рахмет. Ал қадірлі көрермен, осымен бүгінгі кеш жарық бағдарламасының кезекті санында өз мәресіне жетті. Ертең дәл осындай 19:10 әріптесім Ғазиза Рүстемова мен осы жерде кеш жарық жалғасатын болады. Келесі эфирде жүздескенше ел аман, жұрт тыныш болсын. Кештеріңіз қашан да жарық болсын ағайын.